Ағаш бүршіктері қандай ауруларға ем? Күлімдеп көктемде келді. Жақын арада ағаштар бүршік атып, жапырақ жая бастайды. Яғни емдік қасиеті бар өсімдіктердің бүршігін жинайтын уақыт келді. Ендеше қандай бүршіктер емдік қасиеттерімен ерекшеленеді? Оларды қалай қолдану керек екендігін айта кетуді жөн көріп отырмыз. Достар, видеоны соңына дейін көруге кеңес береміз. Видеода сіз білмейтін тың ақпараттардың барына сенімдіміз. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк пен қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Еуропада ағаш бүршіктерінің фитотерапиясы, гемотерапия өткен ғасырдың 60 жылдарында қолға алынған. Ол өзектілігін бүгінгі күнге дейін жойған емес. Қазіргі кезде Батыс Еуропаның дәріханаларынан құрамы су, спирт, глицериннен тұратын ағаш бүршіктері негізінде жасалатын препараттарды жиі кездестіруге болады. Оған түрлі өсімдіктердің экстрактын, эфир майларында қосады. Ағаш бүршіктерін ерте көктемде, олар енді өсіп келе жатқан кезде жинау керек. Әлі өспеген ұйқыдағы бүршіктерді алмай қойыңыз. Себебі олар пайдалы заттарды жеткілікті түрде жинап үлгермеген деген сөз. Бүршіктер жарылып, гүлденудің алдында тұрған кезде кейбір үшін кеш болуы мүмкін. Яғни бүршіктердің ем болатын кезі әр ағашта әркелкі. Бүршіктердің сыртқы келбетіне назар аударыңыз. Олардың түсі қоңыр, шайырлы, қабыршақты болуы керек. Кей кезде түбірі жасыл болып та келеді. Бүршіктерді иіскеп те көріңіз. Бүршіктердің бөртіп, ісінуі кезінде оның иісі жағымды әрі қолмен ысқылағанда жұпар иіс күшейе түседі. Емдік қасиеті бар өсімдіктерді ауа райының жаңбырлы кезінде жинамайды. Сондықтан бүршіктерді жайма шуақ күндері жинаңыз. Өскіндерді бұтақтан түбірімен өткір пышақпен кескен дұрыс. Кейде оларды бұтағымен бірге де кесіп алады. Бүршіктерді кептірген соң бұтақтарды шырпуыш қайшымен ұсақтап турап, зоб пен дисбактериоз кезінде дәнекер тіндерін нығайту үшін шай ретінде демдеп ішуге болады. Бүршіктерді 30 градустан жоғары емес температурада арнайы кептіргіштерде кептіреді. Немесе құрғақ, желденетін, күн сәулесінен қорғалатын орындарда кептіруге болады. Кептірілген бүршіктерді матадан тігілген қалташаларда 2 жыл көлемінде сақтауға болады. Қайың бүршігі. Қайың бүршігінің құрамында адам ағзасына қажетті эфир май болады. Олар бауыр жұмысы мен қан айналымды реттейді. Жұқпалы аурулардан қорғайды. Қайың бүршігінің несеп айдағыш әсері болғандықтан, оны қан қысымының көтерілу кезінде және дененің ісінуі кезінде қолданады. Безеу мен түрлі тері бөртпелері кезінде қайың бүршіктері тұнбасымен ысқылайды. Қайың бүршіктері антисептикалық, вирусқа қарсы, безгекке қарсы, қалпына келтіруші әсерге ие. Несеп айдағыш антисептикалық тұнба жасау үшін 1 стақан қайнаған суға 1 шай қасық бүршікті демдеп 20 минутқа қалдырамыз. Оны сүзіп алып, стақанның 3/1 бөлігін 3 рет тамаққа дейін қабылдайды. Осы тұста ескеретін жағдай бар. Көп мөлшердегі қайың бүрлерінің тұнбасы бауыр тіндеріне тітіркендіргіш ретінде әсер етуі мүмкін. Сондықтан оны қабылдарда жоғарыда аталған өсімдіктермен қоса пайдалануға болады. Бірақ дұрысы дәрігермен кеңесу. Қарағай бүршігі. Қарағай бүршіктерінде шырышты заттар мен эфир майлары бар. Оның қайнатпасы ингаляция мен ванналар үшін қолдануға болады. Ішке қолданғанда және ингаляцияда ол қабынуға қарсы, вирусқа қарсы, қақырықты түсіретін және жұмсартатын қасиеттер көрсетеді. Тұмау кезінде қарағай бүршіктерін терек бүршіктермен қоса қолданса, емдік қасиеті еселене түседі. Ұсақталған қарағайдың қылқан жапырақтары мен өсімдік майын 2/1 пропорциясында ыдыстың сыртынан су құйып 2 сағатқа қалдырады. Мұндай майды мұрын бітелген кезде
5-6 тамшыдан тамызады. Қара терек бүршігі. Бұл ағаш үлкен қалаларда жиі кездеседі. Дегенмен экологиялық мәселелердің бар екендігін ескеріп, бүрлерді жинау үшін ауылды аймақтарға барған дұрыс. Қара терек орманда сирек өскенімен, оны өзен көлдің жағасынан оңай жолықтырасыз. Қара терек бүршіктерінде пайдалы шырыш, органикалық қышқылдар, флавоноидтар кездеседі. С дәрумені мен эфир майлары бар. Қара терек бүршігі медицинада ауруды басатын, тыныс жолдары, цистит, несеп шығару жолдарының созылмалы ауруларында күшті антисептикалық, сонымен қоса ыстықты түсіретін құралы ретінде қолданады. Қара терек жақпа майы мен тұнбасы, саңыраулақтардан болатын тері ауруларын емдеуге таптырмас ем. Цистит кезінде 30 грамм терек пен қайың бүрін, 60 грамм тобылғының гүлі мен шай қурай шөбін, 40 грамм түймедақ жалбыздың жапырақтарын 1,5 литр суға құйып тұндырып қояды. Оны сүзіп, әр 2-3 сағат сайын қабылдау керек. Достар, видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналға тіркеліп, лайк пен қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сонымен бірге, осы видеоны өздеріңізде бар барша әлеуметтік желілерге таратып жіберуді өтінеміз. Қазақша арнаның дамуына өз үлестеріңізді қосып кетіңіздер.